Ал Қытай билігі зейнетке шығу жасын көтеруді қарастырып отыр. Адами ресурстар және әлеуметтік қамту министрлігінің мәліметінше еңбекке жарамды адамдардың саны жыл сайын 3 миллионға азайып келеді. Бұл мәселе елдегі әлеуметтік желілерде қызу талқыланып дау туғызды. Қытайда ер адамдар 60, әйелдер 55 жаста зейнетке шығады. Егер қыз-келіншектер қара жұмыс істесе, 5 жыл ерте демалысқа кетеді. Бұл заң өткен ғасырдың 50-ші жылдары қабылданған. Ол кезде өмір сүрудің орташа ұзақтығы қазіргіден 2 есеге аз еді. Соңғы 40 жылда әлеуметтік экономикалық салада үлкен өзгеріс болды. Зейнетке шығу жасы өзекті мәселеге айналды. Мұның бірнеше себебі бар. Біріншіден, ол өмір сүрудің орташа ұзақтығына сәйкес емес. Егер Қытай Халық Республикасы алғаш құрылғанда бұл көрсеткіш 40 жас болса, 2019 жылы 77 жастан асып кетті. Ал қалаларда тіпті 80-нен жоғары. Екіншіден, демографиялық құрылым өзгеріп келеді, халқымыз қартайып барады. 14-ші 5 жылдықта егде адамдар саны 300 миллионнан асады деген болжам бар. Халықтың қартаюына өмірге келетін бала санының азаюы себеп болды. 2020 жылы Қытайда 10 миллионнан аса сәби дүниеге келді. Бұл арғы жылмен салыстырғанда 15%-ке аз. 2016 жылы үкімет 2 бала тууға рұқсат берген болатын. Алайда бұл тек қысқа мерзімге әсер етіп, көп замай статистикалық көрсеткіш қайта төмендей бастады. Үкімет зейнет реформасын жасауда халықаралық тәжірибені алға тартып отыр. Қазіргі кезде адамдар білім алуға көп уақыт жұмсайды. Сондықтан жұмысқа кеш шығады. Зейнет жасын көтеру туралы жаңалық Қытайдағы әлеуметтік желілерде қызу пікірталас туғызды. 35 жастан асқан адамдарға жұмыс табу қиын. Алдымен осы мәселені шешу керек. Билік 2-3 бала тууға шақырып отыр. Бұрын ата-әжелері балаларды бағуға көмектесетін. Ал егер олар жұмысын жалғастырса, біз не істейміз? Университет түлектері жұмыс таба алмаса не істеуі керек? Ал үлкен кісі зейнет жасына жетпей, жұмысынан айырылса не болмақ? Әлеуметтік қамту мәселесі бойынша халықаралық тәжірибені зерттеу керек. Мәселен, балабақшалар мен қарттарға қызмет көрсету жөнінде. Үкімет бірнеше жыл бұрын халық наразылығына байланысты бұл мәселені кейінге қалдырған еді. Мамандардың есебінше, биылдан бастап қайтыс болған адамдардың саны дүниеге келген сәбилер санынан аса бастайды. Үкімет зейнет реформасы елдің әлеуметтік экономикалық дамуына түрткі болып, халықтың әл-ауқатын көтеретініне бек сенімді. Арайлым Жақсылыққызы, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24, Қытай.